Барлық салалар бойынша өсім бар. Өңірдің Алтайдағы әлеуметтік экономикалық дамуы соған дәлел. Қуантарлық нәтижеге облыс инвестиция тарту бойынша қол жеткізді. Көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 23%-ға өсіп, 139 миллиард теңгені құрады. Қаражат құю бойынша ауыл шаруашылығы секторы алдыңғы қатарда. Солтүстік қазақстандық аграрийлер қаңтар айынан бері 98 миллиард теңгенің өнімін шығарыпты. Өнеркәсіпте де алға жылжу бар. Жергілікті кәсіпорындар жарты жылдың ішінде 166 миллиард теңгенің тауарын өндірген. Құрылыс саласының даму 5%-ды құрап отыр. 505 ғимараттың құрылысы аяқталды. Оның басым бөлігі тұрғын үй. Шілде айына дейін 83 мың шаршы метр баспана қолданысқа енгізіледі.